Баршаңызға сәлем, сіздермен бірге Сандуғаш, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін өте дәмді, езілмейтін түшпара дайындайтын боламыз. Менің арнама жазылмаған болсаңыз, подписаться батырмасын басып қойыңыздар. Видеоны соңына дейін қараймыз. Қажетті заттарды описанияға жазып қойдым. Төрт бокал ұнға қайнаған су және де 3 ас қасық пісте майды қосып, 2 жұмыртқаны бөлек ыдысқа алып, араластырып, илейміз. Қамырды мен 30 минутқа холодильникке салып қойдым. Үйі қанғанша әдемі болып түседі. Ал сорпасына жарты пияз 50 граммдай. Екі ас қасық икра, картошка, укроп, петрушка, паприка, азғантай дәміне қарайсыздар. Және де тұз себеміз. Бір ас қасық. Үстіне қайнаған суды құямыз. Міне бізде қамырымыз дайын. Енді қамырды жаямыз. Қамырды жайған кезде байқасаңыздар, езілмейді, тегіс жайылады, онда көп кетпейді. Қамырымыз супер. Осылай енді 4 бөлікке 4 бұрыш тығып кесіп аламыз. Начинкасын саламыз енді. Әдемілеп түйіп, жаңа сорпамызға салып, пісіріп жейміз. 10-15 минут ұстайсыздар қайнағаннан кейін. Міне дайын.